Қайырлы күн, құрметті көрермен, бұл баспанаға бағыт бағдарламасы эфир тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Биыл дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 5000-дай маман баспаналы болады. 0,1%-пен ипотекалық несие алу үшін қандай құжат жинап, қайда тапсыру керек? Бұл сауалға алдағы жарты сағат ішінде егжей-тегжейлі жауап береміз. Сонымен қатар карантинде жабылған шекаралар қашан ашылады? Биыл шетелге шығуға бола ма? Ол үшін қандай талаптар орындалуы керек? Бұл сұрақтардың да жауабын бүгінгі бағдарламамыздан біле аласыздар. Тақырыпқа сай сұрақтарыңыз болса, бағдарламамыздың 8-747-575-76-30 WhatsApp нөміріне немесе Instagram-дағы парақшамызға жазыңыздар, міндетті түрде жауап береміз. Ал қазір бағдарламаны бастаймыз. Оқуын аяқтап, қолына диплом алған мамандарға әрі жұмысқа орналасып, әрі баспаналы болу үшін дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша құжат тапсыруға болады. Бағдарламаның мақсаты жоғары білімі бар мамандарды елді мекендерге жұмысқа орналастырып, ауылдың жағдайын көтеру. Бағдарлама бойынша мамандарға бір реттік көтерме жәрдемақы және тұрғын үй сатып алу үшін бюджеттік несие беріледі. Жоба мамандардың ауылдық елді мекендерге көптеп келуіне жол ашты. Мәселен, жоба іске асырылғанға дейін жыл сайын ауылдарға 3000-дай маман баратын болса, жоба іске қосылған уақыттан бастап, бұл көрсеткіш жыл сайын екесеге артып келеді. Былтыр 4146 маман 1200 ауылда жұмысын бастады. Мамандарды баспанамен қамтамасыз ету үшін 14,7 миллиард теңге бюджеттік кредит бөлінген еді. Тағы 8200 маман арнайы жәрдемақы алды. Ал биыл мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қаржыландыру көлемі артты, яғни биыл бағдарлама бойынша ауылға баратын жастардың әлеуметтік жағдайын жақсарту үшін 20 миллиард теңге бөлініп отыр. Осы қаражатты пайдаланып 4800 маманды баспанамен қамту жоспарланған. Сонымен қатар елді мекендерден алатын үйдің құны да 4 миллион 100 мың теңгеге дейін көбейді. Яғни бізде елде айлық есептік көрсеткіште өсті деген сөз. Тұрғын үй несиесін 15 жылдың ішінде қайтару керек, ал несиенің ставкасы небәрі 0,1%-ті құрайды. Тұрғын үй алу үшін 1500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бюджеттік кредит беріледі. Ал бағдарлама бойынша жұмыс істейтіндерге арнайы 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жәрдемақы қарастырылған. Осындай мол мүмкіндікті қарастырылған жоба елімізге не берді? Жас мамандардың жағдайын түзей алды ма? Әріптестеріміз дипломмен ауылға жобасының өткені мен бүгініне үңіліп зерттеген екен, бейне материалға назар аударайық. Жоғарғы оқу орнын бітіріп, қолына диплом алған түлектердің талабын ұштайтын бірден бір жоба дипломмен ауылға бағдарламасы. 2009 жылдан бері жүзеге асып келе жатқан жобаның негізгі мақсаты ауылдық елді мекендерді қажет мамандармен қамтамасыз ету, ауылдарға жұмыс істеуге барған білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік қамсыздандыру, мәдениет, спорт және агроөнеркәсіптік кешен саласының жас мамандарын ынталандыру. Жобаға қатысушылар жұмысқа орналасқан соң 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде көтерме жәрдемақы алып, баспана мәселесін шешу үшін бюджеттік несие рәсімдей алады. 2009 жылдан бастап 2020 жылға дейін дипломмен ауылға жобасы аясында 68 мыңнан астам маман 9,1 миллиард теңге көлемінде көтерме жәрдемақы алса, 32 мыңға жуық маманға тұрғын үй алу үшін жалпы сомасы 85,4 миллиард теңгеге бюджеттік несие берілген. Дипломмен ауылға жобасының жас мамандар үшін тиімділігін арттыру мақсатында соңғы 10 жыл ішінде заңнамалық және нормативтік актілерге бірқатар өзгерістер енгізілді. Атап айтқанда 2011 жылы тұрғын үй сатып алуға берілетін бюджеттік несие мөлшері 630 айлық есептік көрсеткіштен 1500 айлық есептік көрсеткішке дейін ұлғайды. 2012 жылдан бастап ветеринария мамандарына, ал 2014 жылдан бастап агроөнеркәсіптік кешен мамандарына әлеуметтік қолдау шаралары ұсынылады. 2010 жылдан бастап аталмыш жобаның басты операторы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Жыл сайын жобаның мүмкіндіктері артып, ауыл десе ат тонын ала қашатын жастардың саны азайып келеді. Осыны ескеріп, биыл бағдарлама аясында 4800 жас маманға ауылға жолдама беру көзделіп отыр.
Енді ауылдың көркеюіне атсалысып, қызмет етуге асыққан жастарға бағдарлама бойынша жұмысқа орналасу үшін қандай құжат жинау керектігін қарастырайық. Ең алдымен маман қолына диплом алған соң өзінің қызықтырған елді мекеннің әкімшілігінен мамандығына сәйкес бос орындарды іздеп табады. Жеке басын куәландыратын құжаттары мен дипломын тіркелген жері туралы құжаттарды жинастырып, өтініш жазып, қызмет орнына сұраным жібереді. Жұмысқа қабылдау фактісін растаған соң көтерме жәрдемақы мен баспанаға несие беру туралы түпкілікті шешімді жергілікті атқарушы орган қабылдайды. Атап айтқанда әкімдіктер маманның талаптарға сәйкестігін қарастырады және одан қажет құжаттарды қабылдайды. Кейін оларды ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына тапсырады. Егер талаптарға сәйкес келіп, бағдарлама бойынша қызмет атқаратыны мақұлданса, тұрғын үй сатып алуға әрекет жасайды. Тұрғын үй сатып алуға бюджеттік кредит алу үшін қосымша құжаттар тапсыру керек. Ол үшін сатып алынатын жылжымайтын мүлікті бағалау актісін, егер отбасылы болса, неке туралы куәлік және жұмыс істейтін елді мекенде маманның, оның жұбайының және балаларының жылжымайтын мүлкінің болу-болмауы туралы анықтама ұсынады. Ал егер дайын үйді алмаймын, өзім тұратын үйдің құрылысын өзім саламын деген жандар болса, бағдарлама бойынша мұндай мүмкіндіктерде қарастырылған. Ол үшін қосымша мынандай құжаттар тапсыру керек. Жер учаскесін пайдалану құқығы туралы акт, кепілге қойылған мүлікті бағалау актісі, кепілге қойылған мүлікті сақтандыру шарты, берілетін кредит мөлшерінен асатын тұрғын үй құрылысы бөлігін бірлесіп қаржыландыруға жазбаша келісім. Ал егер отбасылы болсаңыз, неке куәлігін қосымша тіркейсіз. 2009 жылдан бастап ауылдық елді мекендерге жас әрі білімді мамандарды тартуға бағытталған бағдарлама жыл сайын жетілдіріліп, жұмысқа тұру және талаптарын орындау шарттары оңтайландырылып келеді. Бұл жөнінде әріптестеріміз арнайы бейне материал дайындаған екен, экранға назар салайық. Мейірбек Әуесхан Еуразия ұлттық университетінің механика-математика факультетін тәмамдап отыр. Әне міне дегенше ұстаз атанып, математика пәнінен мықты шәкірттер тәрбиелесем деген асқақ арманы айқын мақсатқа айналып келеді. Ол Ақтөбе облысы, Ырғыз ауданы, Құмтоғай ауылының тумасы. Жас маман жақында дипломмен ауылға жобасы аясында өз ауылына барып, ұстаздық қызметке кіріспекші. Еуразия ұлттық университетіне 2016 жылы түстім. Содан бері 4 жыл бойы осы университеттің өте мықты білікті мамандарына, профессорлар, аға оқытушыларынан білім алдық. Енді осы 4 жыл бойы алған білімімді қолданып, ауылға жұмсағым келеді. Дипломмен ауылға бағдарламасы осы ауылға барғысы келіп отқан, ауылға жұмысқа орналасқысы келіп отқан жас мамандарға өте қолайлы. Аталмыш шара аясында ауылға ат басын бұрған жас мамандарға әлеуметтік қолдау шарасы ретінде берілетін 100 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі көтерме жәрдемақы мен үй алу үшін 0,1%-ге үстемемен берілетін бюджеттік несие жастардың баспана мәселесіне бас қатырмауына мүмкіндік беріп отыр. Амандық болса, бұйырса, биыл бітіреміз. Жасымыз енді 20-21-дің айналасы. Алдағы уақытта енді отбасы құру мәселелері бар. Отбасы болғаннан кейін баспана керек дегенде, осы дипломмен ауылға бағдарламасы алдағы болашақта жоспарымызға сәйкес үй салу болсын, үй алу болсын, сондай мәселелерді жеңуге септігін тигізеді. Дипломмен ауылға жобасының жүзеге аса бастағанына биыл 11-ші жыл. Бастама қолға алынғалы талай жас маманның жұмыс тауып, мамандығы бойынша қызмет жасап келе жатқанына көпшілік куә. Дипломын қолына алып, ауылға аттанған жас мамандар өзі де өсіп, елді мекендерді дамытады деп сенеміз. Алғашқы жылдары жоба бойынша 5 жыл қызмет ету міндеттелген еді, ал өткен жылдан бастап бұл мерзім 3 жыл болып қысқартылды. Мамандарға берілетін үстемақы баратын өңірлерінің ерекшеліктеріне қарай төленеді. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша толығырақ мәлімет алу үшін және көрерменнен келген сұрақтарға толыққанды жауап алу үшін Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі өңірлік даму департаменті директорының орынбасары Нұрлан Мақсұтовпен байланысқа шығып отырмыз. Нұрлан мырза, қайырлы күн, сіз тікелей байланыстасыз. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмын. Енді бізде бірнеше сұрақтар жиналып қалды. Сол сұрақтарға жауап алу мақсатында алғашқы сұрағымды қойсам. Бірнеше жыл бұрын жоғарғы оқу орнын аяқтап, диплом алғандар қатыса ала ма бұл жобаға? Мәселен, 2009-2010 жылы бітіріп кеткен мамандар.
сұрақ түсінікті. Барлықтарыңа белгілі, барлықтарыңызға белгілі, дипломмен ауылға жобасы 2009 жылдан бастап іске асыру басталды. Осыған орай дипломмен ауылға жобасына 2019 жылдан бастап дипломын алған мамандар қатыса алады. 2009 жылдан бастап қатыса алады. 2009-дан бері қарай қатыса береді. Иә. Диплом бойынша басқа мамандықты игеріп, ауылда кәсіппен айналысу үшін осы бағдарламаға құжат тапсыруға бола ма? Жоба аясында біздің заңнамаға сәйкес өзінің белгіленген мамандықтар бар. Мен оларды қазір атап өтейін. Солар ғана қатыса алады. Олар білім беру саласы, денсаулық сақтау, әлеуметтік қамсыздандыру, мәдениет, спорт және агроөнеркәсіптік кешен саласындағы дипломды мамандары ғана қатыса алады. Басқа кәсіппен айналысатындар қатыса алмайды. Бұл жерде кәсіпті айттық, бірақ дипломда түрлі мамандық атаулар болуы мүмкін ғой. Яғни мамандығы сол салаға жақын болса, дипломмен ауылға жобасы аясында әбден баруға болады. Солай ғой? Болады. Мысал үшін жаңа білім беру саласында барып ойлап қалуы мүмкін, мұғалімдер ғана деп. Бұл жерде жаңағы балабақшада тәрбиешілер де қатыса алады. Түсінікті. Бағдарлама бойынша ауылға жұмысқа барып, кейін қызметтен босап қалған жағдайда не істейді? Арнайы бір айыппұл төлене ме, әлде мемлекеттен берілген, мынау жаңа айтып жатырмыз ғой, 4 миллионнан артық қаржы үйге процент кредит беріледі дедік, бір реттік 100 айлық есептік көрсеткіш беріледі деп жатырмыз, соның барлығын қайтару керек бола ма? Өзіңізде жаңа бағдарлама басында айтып өттіңіздер, бұрын міндеттеме алатын болатын түгін. Маман осы жобаға қатысатын кезде ол 5 жыл болған. Қазіргі уақытта оны 3 жылға төмендеттік. Егер сол 3 жыл бізде бастапқы міндеті ол, сол 3 жыл жұмыс істемеген жағдайда берілген қолдау шараларының бәрі қайтарылатын болады. Түсінікті. Көрерменнерден сұрақ келіп жатыр екен. Жадыра есімді көрерменіміз. Пропискам ауылда тіркелген. Студент кезінде жатақханаға уақытша тіркелдім, бірақ ауылдағы пропискадан шықпаған едім. Бұл жағы қалай болады екен деп. Біз өткен бір бағдарламада да осы тұрақты тіркеу мәселесін қозғаған еді. Қазір сол мәселе шешілді ме? Әлде сол тіркеуге қатып қалды ма? Міндетті түрде қаланың тіркеуі керек па деген сауал. Енді біздің дипломмен ауылға жобасының өзінің атауы да айтып тұр, идеясы да солай, дипломмен ауылға деп. Өйткені келу фактісі болу керек. Көші-қон заңнамасына сәйкес әрбір студент деп айтайық, басқа елді мекенге оқуға кеткен жағдайда, жоғары оқуға кеткен жағдайда сол жақтан тіркеуден шығып оқитын жеріне барып тіркелу керек. Ал дипломмен ауылға жобасына қатысу үшін сол тіркелген туралы фактісі міндетті түрде болу керек. Сол себептен бұл міндетті. Көрерменнен де сұрақ келіп түскен екен. Мен Астанада бухгалтер болып істеймін, яғни есепші. 5 жыл болды ауылға барып жұмысқа орналаса алам ба осы жоба бойынша? Есепші, бухгалтер 5 жыл бойы қалада бухгалтер болып жұмыс істеп келеді. Ал сол жаңағы білім беру саласында мектепке мысалға бухгалтер болып баратын болса, бұл санала ма, саналмай ма? Жоқ, саналмайды. Мамандығы болу керек. Білім мамандығы бағына біз сюжетте де және де сіз атап айтқан талаптарға сәйкес болу керек. Иә, сосын бұл сұрақта да бір несі бар, жаңағы жұмысқа тұра алам ба деп. Дипломмен ауылға жобасы аясында жұмысқа тұрғызу шара көрсетілмеген. Демек, маман бірінші өзі жұмысқа тұрып барып қана үміткер бола алады. Яғни жұмысты өзі іздейді, солай ғой? Иә. Түсінікті. Айман есімді көрерменімізден сауал. Міндетті түрде дипломмен ауылға атты бағдарламаға жоғары оқу орын дипломы қажет пе, әлде колледж дипломы да жарай бере ме дейді? Жарай береді. Міндетті түрде емес, жоғары оқу колледж бітіргендерде жарайды. Жадыра Бақытханқызынан да сұрақ келді. Өз туған ауылымда мұғалім болып істеймін, осы бағдарламаға енді қатыса аламын ба дейді. Яғни өзі сол қалада дипломын алған, өз мұғаліммен ауылда мұғалім болып жұмыс істеп жатыр. Бұндай жоба бар екенін мүлдем білмеген бейхабар адамдар не істейді? Сол ауылда тұрып қайтадан осы жоба аясында мынау мемлекеттен берілетін көмектерді ала ала ма? Мен жаңа бірінші сұрағыңызда да болған, осыған жауабым дәл сондай. Жаңа келу фактісі болу керек.
ол ауылы елді мекенде жұмыс істеп жатса да, бұрын жаңа студент топ оқыды ғой, жоғарғы оқу орында ма, жаңа орта кәсіптік оқу орында ма, сол жерден келу фактісі болу керек. Яғни, Нұрлан Мырза, мына нәрсені түсініп алайықшы. Мысалға, жас маман студент ретінде қалада 2013 жылға дейін тұрақты тіркеу болды делік. Ол 2013 жылы өзінің туған ауылына мұғалім болып орналасты 40 айынан бастап. Бірақ тіркеуін ол не істеді? Ауылға ауыстырды 2013-тен бастап. Енді қазір 2020 жыл дедік. Арада 7 жыл өтті. Десе де, мынау 2013 болмаса 2013 жылға дейін мен қалада тұрдым деген анықтамасын алса, дипломмен ауылға жобасы аясында мемлекеттен мына көрсетіп отырған жәрдемақыларды ала алады ғой. Ала алады. Алуға мүмкіндігі бар. Көрдіңіздер ғой? Мүмкіндігі бар. Иә. Тұрақты көрермендер, егер де сізде бұл жоба бар екенін білмей қалып жатсаңыздар, онда не істейсіз? Кезінде қалада тұрғаныңызды растайсыз да, үкіметтің беріп жатқан 4 миллионның бір реттік 277.800 теңгесін әбден алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Асылзат есімді көрерменіміз сұрақ қойып отыр. Осы бағдарлама бойынша документтерімді 2 жыл қатарынан тапсырдым. Биыл 3-ші жыл. Тек ауыл мен квотасымен оқуға түскендерге береміз дейді. Бұл қаншалықты рас? Бұл біздің ережеде қарастырылмаған. Ол әкімдіктің артықшылығы, ұсынып отқан, неғып отқандар, сұранып отқандар, ондай талап біздің ережеде қарастырылмаған. Егер артық сұрақтары болса, біздің ұлттық экономика министрлігіне хабарласуына болады, бұл мәселені шешу жағын қарастырамыз. Нұрлан Мырза, менде тағы бір сұрақ туындайды. Мысалға, біз интернет, яғни ғаламтордан дипломмен ауылға деп іздесек, арнайы бір сайтта шықпайды. Көбі ойлайды, осы дипломмен ауылға жобасын білім және ғылым министрлігінің сайтынан іздеп жатады. Ал сіз айтып жатсыз, біздің ұлттық экономика министрлігінен ақпарат алуға болады деп. Жалпы көрермендер қайда хабарласу керек? Болмаса арнайы сайттарыңыз бар ма? Бірден осы дипломмен ауылға жобасы жайлы толыққанды ақпарат алу үшін қайда хабарласады мамандар? Мысалға нөмірді жазып қояйық. Бұл интернеттен де арасында да дипломмен ауылға деп іздесеңіздер ондай сайт шықпайды. Өйткені бұл кезінде әлеуметтік жоба болған. Осы ережелер қабылданды кезінде. Ауылдық елді мекенге маманда, жас мамандар тарту жөнінде. Соның танымалдылығын арттыру үшін осындай әлеуметтік жоба кезінде шығарылған. Ал қандай құжаттар тапсыру керек, қай уақыттан бастап тапсыру керек деген ондай ақпараттың бәрін ұлттық экономика министрлігінің сайтына кірсеңіз, оның ішінде өңірлік даму деген бөлімі бар. Соның ішінде осы дипломмен ауылға жобаға қатысты барлық ақпарат бар. Нұрлан Мырза, енді соны кішкене қиындатпай, бірден дипломмен ауылға деген сайт ашып, жұмысты оңтайландыруға болмай ма? Себебі бізде көрермендерден, әлеуметтік желіден маған көп сұрақ келеді. Дипломмен ауылға қайда барам, таппай жатырмын, қайда хабарласам. Тіпті сіз маған қазірна тікелей байланыста, сіздермен байланысатын номерді айтыңызшы, мен тақтама жазып қояйын. Көрермендеріміз хабарлассын сіздерге. Номерді айтсаңыз. Хабарласып жатыр, осы алдыңғы бағдарлама болған кезде мен... Тағы да бір рет жазын келіп тұр сол нөмірді. 74-97-16. 74-97-16. Нұрсұлтан қаласының коды 871-72. Құрметті көрермендер, міне дипломмен ауылға жобасы аясында сұрақтарыңыз болса, Нұрлан Мырзаға тікелей қойсаңыздар болады. Нұрлан Мырза, уақыт бөліп ақпарат бергеніңіз үшін рахмет. Құрметті көрермен, бізбен байланыста болған Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі өңірлік даму департаментінің директорының орынбасары Нұрлан Мақсұтов. Біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша баспана алғандардың несиесі уақытылы өтелуін ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры бақылап, мониторинг жасап отырады. Жұмысқа орналасқан маман 60 жұмыс күні ішінде комиссияның жұмыс органына бюджет қаражатының мақсатты пайдаланылғаны туралы растау құжаттарын беруі тиіс. Міндетті түрде ауылдық елді мекенде 3 жыл жұмыс істеуі қажет. Сатып алынған тұрғын үй сол кезеңде банкте кепілде тұрады. Әкімдікке 90 сайын
сайын жұмыс орнынан анықтама ұсынып отыруы керек. Келісімнің шарттары орындалмаған жағдайда бюджет қаражатын толық көлемде қайтарып алуға құқығы бар екенін ескертеміз. Біз дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы баспаналы болудың мүмкіндіктерімен егжей-тегжейлі таныстырдық. Осы мәселе төңірегінде туындаған өзге де сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желідегі парақшамызға жазыңыздар, немесе көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар. Біз барлық сұрақтарға Инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасында да жауап береміз. Ал қазір халықтан сауал бөліміне кезек берейік. Халықтан сауал бөлімінде оқырманымыздан келген сауалдарға жауап беретініміз белгілі. Инстаграм желісіне Айнұр Айбар көрерменіміз қалааралық блок посттар ашылды, шетелге шығуға да рұқсат берілді ме деп сұрақ жолдапты. Әдетте жылда жазда халықтың көпшілігі кезекті демалыстарын алып, шетелге саяхаттауды жоспарлайтын. Дегенмен биыл коронавирус дертінің таралуына байланысты көп саяхатшы бұл жоспарларын кейінге қалдыруға мәжбүр. Өйткені аурудың таралуын алдын алу мақсатында көптеген мемлекеттер шекараларын жауып тастады. Сондықтан биыл саяхаттауға жинаған қаражатты баспаналы болуға бағыттауға үлкен мүмкіндік туып тұр. Пандемияға байланысты жағдай қалыптана бастаған соң еліміз кейбір мемлекеттерге әуе тасымалын қайта жандандыруды жоспарлап отыр. Ал кейбір елдер мемлекет аралық әуе қатынасын ашты. Алайда көп ел турист қабылдауға жүрексінетін сияқты. Толығырақ арнайы дайындаған бейнесюжеттен білейік. Пандемияға байланысты наурыз айының соңында әуе тасымалы мен әлемдік туристік индустрия толықтай жұмысын тоқтатты. Қазіргі таңда карантиндік шараларды біртіндеп азайтып, кей елдер алғашқы туристерін қабылдауға дайындалып жатыр. Біздің елімізде маусым айында бірқатар мемлекет пен халықаралық әуе қатынасын жандандыруды жоспарлап отыр. Алдымен Оңтүстік Корея, Қытай, Әзербайжан, екінші кезеңде Түркия, Германия, Біріккен Араб Әмірліктері, Таиланд, Чехия, Хорватия, Польша, Венгрия елдеріне жол ашылмақ. Ресей, Австрия, Испания, Грузия, Грекия мемлекеттері мамыр айынан бастап шектеулерді ішінара алып тастады. Ал шілде айынан бастап шекараны толық ашпақ. Түркия 20 маусымнан бастап 40-қа жуық елдің азаматтарына есік ашуды жоспарлаған. Қонақ үйлері арнайы антивирустық сертификаттаудан өтіп, аумағында кальян шегуге тыйым салынады. Туристер термометриядан өтіп, қажет болған жағдайда тест тапсырады. Испанияға өткен жаздағыдай 84 миллион туристтің бара қоймасы анық. Ағылған саяхатшыларынан айырылған ел экономикасы айтарлықтай зардап шегіп отыр. Алайда вирустың таралу қаупін жоғарылатпас үшін бұл жолы шетелдік туристерді қабылдамауды мүмкін деген сыбыс бар. Ал Германия болса туристерді 14 күндік карантинге жатқызбақ. Португалия елі де турист қабылдауға қамданып жатыр. Тек онда ойын-сауыққа тыйым салынуы мүмкін. Әр қонақтан соң қонақ бөлмесін 24 сағат бос қалдыру секілді ережелерде қарастырылған. Сондай-ақ биыл жағалауды жекелей жалға беруден бас тартып отыр. Италия әзірге тек Шенген аймағына кіретін мемлекеттердің азаматтарына рұқсат берді. Ал сұранысқа ие Бали, Пхукет аралдары демалушыларын қазан айынан бастап күтеді. Келер қауіпті ойлап шет мемлекеттердің жағдайларынан бас тартқандарға ел ішіндегі Балқаш, Алакөл секілді туристік орындар қызмет көрсетпек. Алайда демалыс аймағына кірерде COVID-19 инфекциясын жұқтырмаған деген анықтама сұралады. Әлеуметтік желіге келіп түскен сұрақтардың бірі мынадай. Дидар Хасанбай есімді көрерменіміз жолдаған екен. Шетелде оқуымды жалғастыру үшін шыға алам ба? Оқитынымды растайтын арнайы құжаттар керек пе депті. Иә, қазір елімізден шетелге шығуға мүмкіндігі бар азаматтардың тізімі жасалды. Олардың қатарында шетелде білім алып жүрген азаматтар да бар. Оларға оқуын әрі қарай жалғастыру, виза уақытын ұзарту, студенттік ID карталарын рәсімдеу, тест және емтихан тапсыру үшін шетелге шығуға рұқсат беріледі. Сонымен қатар шетелде тұрғылықты мекенжайы, миграциялық визасы бар азаматтар Қазақстан Республикасы мемлекеттік органдарының қолдау хаты бар. Қызметкерлер шекарадан еш кедергісіз шыға алады. Нұр қыз есімді көрерменімізде сауал жолдапты. Шетелде шығарда нені ескеру қажет? Биыл арнайы талаптар енгізілді ме деген сауал жолдапты. Ең алдымен паспорттың жарамдылық мерзімі аяқталғанға дейін кемінде 6 ай бұрын болуы керек. Сонымен қатар несиелік қарыз болмау керек. Егер несиеңіз уақытылы өтелмеген болса, шекарадан шығуға рұқсат берілмейді. Сондықтан алдын ала несиелеріңізді уақытылы төленгенін қадағалаңыз, және де салықтан да қарыз болмау керек. Сонымен қатар ел
жер көрем дегендер міндетті түрде қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауы тиіс. Мәселен, пандемияға байланысты COVID-19 инфекциясын жұқтырмағандығыңызды растайтын медициналық санитарлық тексеруден өткеніңіз туралы анықтама қажет. Жалпы қазір елімізде аурудың таралуын мейлінше азайту үшін барлық санитарлық нормалар сақталып, әуежай мен ұшақтар үнемі залалсыздандырылуда. Шетелге шығушылар тағы нені ескеру керек екен, келесі бейне материалымыздан көрейік. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирус инфекциясының таралуын пандемия деп жариялағаннан бері әлемде халықаралық шекаралар жаппай жабылды. Карантин жағдайында тек өз еліне оралушылар мен дипломатиялық қызметкерлер сияқты арнайы рұқсаты бар азаматтар ғана шекараны кесіп өте алды. Қазір еліміздің жабылған шекарасы қайта ашылып, біраз шектеулер алынбақ. Десек те шетелге шығушылар індетке байланысты белгіленген нормаларды сақтау қажет. Ең алдымен жолаушылардан инфекция жұқтырмағандығы туралы анықтама сұралады. Әрбір рейстен кейін ұшақ салоны міндетті түрде тазартылып, арнайы тексерістен өтеді. Туристер үшін барлық демалыс базасында жеке қорғаныс және дезинфекциялау құралдары, сондай-ақ дене қызуын өлшеуге арналған термометрлер болуы тиіс. Жағажай аймағында демалушылар болса, кемінде 2 метр қашықтықты сақтаған жөн. Шетелде жүріп, дене қызуыңыз 38 градустан көтерілген жағдайда сол жердің жергілікті денсаулық сақтау органының көмегіне жүгінесіз. Көп елде коронавирус инфекциясының емделу тегін болғанымен, шығындар белгіленген сомадан асып кетсе, қалғанын өз қалтаңыздан төлеуге тура келеді. Сондықтан баратын еліңіздің қазіргі жағдайын мұқият зерттеп, алдын ала медициналық сақтандыру полисін рәсімдеп алған артық етпей. Сондай-ақ, кей елдер келушілерге 14 күндік карантин белгілеуі мүмкін екенін естен шығармаңыз. Барған жеріңіздегі Қазақстан елшілігі мен консулдығына хабарласып, тіркелуді де ұмытпаңыз. Шетелге асығып барып, 14 күн карантинге жатқызпаса қиын ғой, негізі сондықтан отандық туризмді де барынша қолдауға тырысайық. Көрерменімізден келген тағы бір сұрақ мынандай. Айдын Ахмет 93, шетелге барып келгендерді 14 күнге карантинге жатқыза ма? Егер шетелден келушілер 5 күн бұрын анализ тапсырып, ол теріс нәтиже көрсеткен болса, мұндай саяхатшылар карантинге жабылмайды. Ал мұндай анықтамасы жоқ азаматтар денсаулық жағдайына қарай арнайы экспресс тексеруден өтіп, нәтижесіне қарай шаралар қолданылады деп айтқым келеді. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Ертең балалар депозитінің мүмкіндіктері туралы айтып бермекпін. Сонымен қатар әлеуметтік еңбек саласындағы қызметтер бойынша көмек беретін Ай Дана виртуалды консультантпен таныстырамыз. Ендеше ертең дәл осы уақытта баспанаға бағыт бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сізден. Үйлі болайық, күйлі болайық.